Абай облысы Семей қаласының арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығының ұйытқы болуымен облыстық екі жұлдыз фестивалі өтті. Шара мүмкіндігі шектеулі балалар мен жасөспірімдердің қатысуымен жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Өнер мерекесі 200-ден аса қатысушының басын қосты. Екі жұлдыз 2023 ерекшелігі бар балалармен жұптық байқау оның алғашқы айналымында облыстың 5 өңірінен 19 қатысушы бақ сынады. Іріктеу қорытындысы бойынша гала-концертке 12 қатысушы жолдама алды. Ерекше фестиваль тек рухани құндылықтар насихаттап қана қоймай, жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Жас дарындарға сенім мен үміт сыйлайды. Шара балалардың әлеуметтік бейімделуіне, шығармашылық дамуына үлес қосу мақсатында ұйымдастырылды. Жаңа презентацияда айтып кеткендей, 2014-тен бері бұл фестиваль өтіп келе жатыр. Сол арада 200-ден астам біздің жерлестеріміз, біздің балапандарымыз жұлдыз болды десек артықпамыз. Енді 2 жылдан бері, Абай облысы құрылғаннан бері бұл фестиваль облыстық деңгейде өтіп жатыр. Сол себептен барлықтарыңызға осы фестивальдің әрбір жұлдызына өмірде деген, өнерде деген құштарлығын одан әрі дамытып, бізге бір ерекше қуат күш беретін өздерінің жаңағы жалғасын тапсын деген тілектеміз. Шарада ерекше балалар кәсіби әншілермен немесе вокалдық қабілеттер бар тәлімгерлермен бірлесіп өнер көрсетті. Мерекелік кешке аса қызығушылықпен қатысқандардың бірі Көкпекті ауданынан келген Санжар Амангелді мен Алина Жанқабаева. Олар тұлпары мәнін орындады. Санжар 10 жаста, бұл байқауға жоғары дайындықпен келген. Оның жұбы өзінің тәлімгері. Мы приехали с песней «Тулпарым». Біз тұлпары мәнін орындаймыз. Екі жұлдыз фестивалін ұйымдастырушыларға үлкен алғысымды білдіремін. Барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Санжар екеуміз күн сайын дайындалдық. Мәтінді, әнді бірге жаттадық. Қазір біздің өнерімізді тамашалай аласыздар. Байқау жасанаты бойынша үшке бөлінді. Балалар көрермен назарына өз өнерлерін ұсынып, ыстық ықыластарына бөленіп жатты. Дәстүрлі шараны ұйымдастырушылар адамның мүмкіншілігіне шектеу жоқ. Шектеу тек біздің санамызда ғана дейді. Ұйымдастырушылар балалардың қалыптасуына, өз орындарын табуына үлес қосуда. Дәстүрлі түрде бізде ерекше жандарға арналған, солардың арасында жасөспірімдер бар, жасы 18-ден асқан азаматтарымыз бар, солардың арасында 2 жұлдыз дәстүрлі байқауы бүгін өз мәресіне жетіп, гала-концерті өтіп жатыр. Мерекелік кеш соңында өнерпаздарға арнайы марапаттар мен үш санаты бойынша жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар берілді. Байқау қорытындысы бойынша бас жүлдені Үржар ауданынан келген Омар Базархан мен Назым Сұлтанбекова иеленді. Ал қалған жүлделі орындарға әр өңірден келген талантты дарындар жайғасты. Аружан Таубекова, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.